Алматылық оқушылар НАСА халықаралық ғарыш агенттігі өткізген байқауда жеңімпаз атанды. Олар дайындаған жоба әлемнің үздік зымыран құрастырушыларының арасынан топ жарды. Яғни ғылыми жоба 26 мыңдай оқушы қатысқан халықаралық додада оқ бойы озық шыққан. Ионика, яғни шексіздік деп аталатын ауқымды жобаның авторы 8-ші сынып оқушылары. Рамазан мен Сымбат ғарыш тақырыбына әуес. Үздік шыққан ғылыми еңбек 300 мың тұрғынның үйіне айналатын станса құрып, технологиялық дамыған агромәдениет арқылы жайлы, қолайлы тіршілік қалыптастыруды көздейді. Зымыранның басы осындай болады. Адамдар ол арқылы жүре алады, және бұл кванттық вакуум деп аталады. Адамдар ғарышта қалай интернетті қолдана алатынын, және бір-бірлеріне ақпаратты жіберуін бұл жобада қарастырдық. Қос жеңімпаз Байқоңыр ғарыш айлағында өткен жарыста да бақ сынаған. Алматылық топ 2 апта ішінде 150 зымыран құрастырған. Мектеп ішінде ашылған бұл зертханада аспан әлеміне қызығатын шәкірттер ғылыми еңбектерімен айналысады. Ионика ғарыш станциясының құру мақсатымыз ол болашақтағы адамдар үшін заманауи және көптеген технологияларға бай жаңа ғарыш кемесін құру. Ғылыми жобаның жетекшісі 11-ші сынып оқушысы Райымбек Әділбектің сөзінше, халықаралық байқау еркін ғарыштық қоныс тұжырымдамасын әзірлеуге бағытталған. Оған жыл сайын әлемнің түкпір-түкпірінен ең тәжірибелі үздік зымыран құрастырушылары қатысады. Сайысқа бір апта ғана қалғанда біз кешке дейін осы лабораторияда отырып, тіпті түнде де отырып, осы жобаның бәрін дұрыстап тұрып жазып, тақтаның бәрін бүкіл формамен толтырып осылай отыратын едік. Осы жылы қатысқан оқушылардың саны рекордты болды. 26 мың оқушы қатысты. Осы оқушылар топ жарды да бірінші орын алды. Бұл сәт мектеп үшін мереке. Үлкен ғылымға нық қадам басқан озат оқушылардың озық тәжірибесін біз де тамашаладық. Бұл оқушылардың өз қолымен жасаған кезекті ғарыш зымыраны. Біз дәл қазір шәкірттердің өзімен бірге осы зымыранды ұшыратын боламыз. Ал онда бастайық, кәнекей, сәттілік. Кілт стартқа. 5, 4, 3, 2, 1, жану. Жазира Оразқызы, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы.